Hey, барлығыңыз сәлеметсіздер, абрикостар. Короче, достар, бүгін біздер дейтін выживаниямыздың үшінші бөлімін жалғастыратын боламыз, достар. Сендермен мен Хан және де Еламан. Қалайсыңдар, еу, еу, еу. Достар, иә, бұл өте көп шықпай кетті. Және де біз, достар, айтқандай, бұда өте көп выживать еттік. Ана жерде үлкен шахта бар, достар, стражник ферма, портал бар, сосын ана жерде сиырлар, егін ана жақта. Достар, түн болып кетті. Кеттік ал видеомызға. Достар, азында көрсете саламыз. Таң атсын қазір, әзірше. Міне, достар, біз үшінші этажды әдемілеп қойдық. Өй! Ұйықтап қалдың. Потолоктан ұйықтасайшы. Бірінші этажға шығып жүрген сен? 2000 years later. Иә, айтып жатырмын да. Иә, достар, мінекей біздің обзорымыз басталды. Көңіл күйлеріңіз қалай, комментарийға жазып кетіңіздер. Кеттік ал, достар. Екінші этаж пустой, иә. Бұл жерден енді былай сыртынан сосын дегендей. Ана жерлерді сиырлар қазірше бастап, біріншіден бастап көрсете беремін. Міне. Мына жерде достар, мынаған таңғалатын шығарсыздар, бірақ өте көп тростник пен өте көп пшеница. Өйткені бізде ар жақта егін тұр дегендей, уже өз қапта алу керек. Мына жерде тростник бар. Алып келейін ба? Аласың, алғың келсе. Енді, достар, міне кожалар көп, өйткені біз ана сиырларымызды өлтірдік. Міне мына жерде жиналмаған заттар бар әлі де. Міне бұл өрнек. Ана жерден шахтадан қаздым. Міне, достар, біздің барлық оружиеміз. Біз айтпақшы алмаз таптық. Ар жақта тағы бір алмаз бар, оны удачамен аламыз дедік. Солайша біз енді, қалай айтсам болады, алмаз әлі құртпадық. Міне екі алмаз тұр. Өйткені бұл, қалай айтсам болады, зачарованияға керек. Мына жерде әлі жиналмаған заттар бар. Мына қоя салайын. Кеттік ал, достар. Мына екі сандықта дым жоқ айтпақшыдай. Не болды? Бармады емес те. Енді, достар, жаңбыр жауып, блин. Достар, мына жерде әдемі дегендей, о, стейк тұр екен. Достар, мына жерде қоршадық осы жердің бәрін. Иә. Достар, творческий никак қолданбадық, кейде қолдандық енді ол кездерде. Әшін ұшып. Иә, бір-екі жерде, ана жерде шығамаға келген кезде творческий қолданған болатынбыз. Оны енді саналмайтын шығар. Енді қалай айтсам болады, өтірік ойынға салмайтын шығар. Міне, достар, біздің сиырларымыз өте көп болды. Біз одан да көп қылғанбыз, бірақ олардың бәрін бытшысын шығарып өлтіріп тастадық. Қатып кетті. Міне мына жер өте әдемі көрінеді былай. Достар, мінекей біз өте көп жер бар. Бұл жерлерге не істейтініңізді комментарийға жазып кетіңіздер. Автоматический ферма ма, моб ферма ма, любойын айта беріңіздер, достар. Менің ойымша моб ферма жасайтын сияқтымыз. Және де автоматический фермаларды да жасайтын сияқтымыз, достар. Мистер Хан, қара, тамақ қалай піседі. Иә, достар, өте керемет піседі, қарасаңызшы. Анимациясы, иә, достар, печкеге қарағанда осысы нормально. Бірақ ұзақ. Өйткені бұл енді печкамен бірдей пісіреді ғой. Печкада угольді кетіріп әуре боласыз, мынада угольді кетіріп әуре болмайсыз, достар. Барлығы бірден піседі. Міне біз айтпақшы барлық нәрсені көрсеттік. Және де міне, достар, біздің өте үлкен шахта. Жаңағы бұл өрнектің бәрі осы жерден шыққан, достар. Өй! Ой, блин, достар, атылып қалдым. Ой, атылғанда өліп қалдық қой. Ай! Анау аттым ба? Есімде. Шеңге. Достар, енді мына жерлерді бүйтіп аламыз. Опа! Кетесің ғой, короче. Ойбай. Мен де білемін. Ойбай, ойбай. Міне, достар, біздің өте үлкен. Сен секірме! Ой. Достар, міне біздің шахтамыз арнайы әдемі, өте Домалақ домалақ, иә. жасағанбыз. Бұны кімнен көрді десеңіздер, Зевстен көрдік, достар. Зевс деген ютуберден. Ол төрт бұрышпен жасаған. Ол төрт бұрыш жасады, но біз төрт бұрыш емес, үш бұрыш жасаймыз. Сен де Еламан, саған телепорт жасаймын. Қалай? Так, енді Математика. Қаяқтасың? Достар, енді біз порталды көрсететін боламыз. Иә. Так, тоқташы. Кеттік ал, достар. Бұл порталда қазір дұрыс жерге қоймаппыз біз. Иә, достар, мінекей. Кеттік ал. Тағы, тағы, тағы. Ойбай, ойбай. О, достар, міне біздің порталдың іші магма басып кеткен. Сәл қатып жатыр енді. Айтпақшы, мына жерде не жол бар десеңіз, бұл жер төбедегі ана не еді аты? Жолға баратын. Қазір тез монтажбен тез апарып тастайын, аты пыстырып кетеді. Қатып жатыр ма сәл? Иә. Көрдің бе? Қалай жазып жасайсыз ғой? Сен шығасың. Мен шықтым ғой, почти. Достар, мінекей мен шықтым. Еламан, маған телепорт жасай сал. Қазір. Сағат 9 болып кетті, достар. Мынау қайдан жүр? Иә, достар, мінекей біз мына жерге арнайы жол салып қойғанбыз. Иә, міне, достар. Зорға мен таптық жерді. Кім лақтырып тастаған? Сөздің бәрін зорға мен таптық. Ой, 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 ой. Кір ішке. Кір ішке. Ой, ой. Хоглин, зоглин, поглин. Мына жақта, Дидар. Қаяқта? Мә саған. Абайла. Қаш, шығып кет. Шық, шық, шық. Қоймайды, достар. Прикинь. Қалай? Ұрғасқа, ұрғасқа. Мына, мына. Қаш, қаш, қаш. Мә саған. Қаш, қаш. Болды, достар. Паника болып кеттік қой. Блогымызды қойып қояйық. Бұлар айтпақшы, неге бір блок қоймады десеңіздер, бұлар екі блок қой, бір блокқа да кіре алады. Порталымызды толық көрсеттік деген ойдамын, достар. Қазір енді кеттік. Тағы бір нәрсе істеу керек, достар. Үйлерімізге жарықтандырамыз, факел қойдып дегендей. Ол үшін түн болғанын күтеміз, достар. Енді түн болғанша бір нәрселерді істей тұрамыз. Мысалға, білмеймін, достар. Ой, давай, давай, давай. Ё-моё, болды. Кеттік ал. Достар, кеттік порталға. Айтпақшы, достар, мен білемін, бұл порталдан шыққан кезде қатады и портал бізді басқа жаққа телепорт жасап жібереді. Біздің үйіміз ан жақта, ан жақта, достар. Мен арнайы блок қойып қойғам. Иә. Мінекей, мінекей. Әне, көрдіңіздер ма, достар, әне? Мен көрдім. Аузыма. Болды, достар, шайқы барамыз. Көзіп оп! Паркур жетпей қалдым. Енді до конца паркур жетпей. Паркур. Еба, қара. Еба деймін. Ема, деймін. Мінекей, достар. Ой, ой, ой! Мына забор түсіп кетейін деп қалды. Күте тұр. Мә. Достар. Ойбай, қашты, ой, қашты. Достар, мінекей, біздің обзорымыз аяқталып қалды. О! Странный торговщик ме еді? Сондай. Опа, достар, мына өте керемет заттар сатады екен. Бұны қамап қою керек. Кеттік, шахтаны көрсетіп. Достар, айтпақшы, Еламан молодец. Достар, мінекей біздің біз алдыңғы видеода шахта саламыз деген едік қой. Сол шахта мінекей, достар. Уже кірмей тұр, мен бірінші кірем. Жарайды. Міне, достар. Ойбай, қолдайтын бар. Түсе саласыздар. И вау, не деген иллюзия. Біздің міне үш шахта терең терең. Және де біз мына жерден бардық. Короче, тез барып алайық. Достар, мінекей біз келдік. Міне алмаз. Осы алмазды біз удачамен аламыз. Сол үшін де қалдырып қойдық. Енді, достар, бізге кеттік ал. Бізде обсидиан бар ма еді? Болды, достар, біз төбеге шығып алайық. Давай, ой, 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 ой. Ей, қаш. Жол шыққан кезде жарықтандырамыз әлі. Ана, зачарованный стол жасаймыз. Кейін жасайық. Жарықтандырайық, факелді жасайық. Ана, матиканы. Мен. Достар, мінекей біз келіп қалдық. Және де енді так бізге не істеу керек айтайын ба? Мына сала салайын, мына сала салайын. Ой, салмай тұрайын, әйтеуір сала салайын. Достар, мінекей қазір бізге не істейміз? Әрине жарықтандырамыз, достар. О, түн болматыр. Түн болып жатыр. Иә, жақсырақ. Ой, ё-моё, мына жер. Вот, ой. О, бассейн бар ма не? Достар, бұл ол жер бассейн емес, кішігірім қана, қалай айтсам болады. Блин, достар. Давай, давай, қазір не еді аты? Шыға берем. Давай, давай, шыға бер. Ол шыға бер. Сен мобтармен қырыла бер. Тоқта, мен қорғауымды киіп алайын. Қорғауыңды киіп ал, достар. Мінекей қазір бізде өте қызық Еламан болады. ата ма, немесе зомбилер ата ма, жас көтін. Өте көп факел жасадым дегендей. Ойбай, эндермен. Ойбай, эндермен. Достар, бізде ағаш қайда екенін ұмытып қалдым. Тоқта. Ағаштар немене бәле? Ағаш жоқ екен. Онда бізде Не бар біз? Эндермен. Давай, давай, до конца төбелесейші қасқа. Достар, мінекей бізге бір ғана факел жетпей тұр, бір ғана факел, факел. Давай, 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 факел. Ой, бәле. Шығатын жағы, бір факел болсын, бері қалмайды ғой. Крипер. Криперден қорққан. Қатты жарылады, сосын өлесің. Достар, Жаман міне хабарлық па, жақсы ба? Мал жөнде сол жер. Жақсы хабарлығым, мен аман қалдым де. Не қыласың аман қалғаннан? Сен ойбай ай! Не? Қасқа. Не? Ей, сиырларын өлтіресің, Қасқабек. Кім? Ну, не еді, скелет жүр ғой. Давай, тез тез освещать ете берейін. Мая, саған да факел. Я берші. Достар, кеттік ал. Тез тез біз бәрімен қырылып жүріп, барлық жерді освещать етейік. Бірім үшін, бәрім үшін де. Отан үшін, жер үшін, кәмпит пішінен жеу үшін. Кеттік, а, ма, факелді атсайшы. Қасқа. Давай ал, кеттік ал, достар. Тез тез освещать етпесек, бізде зомбилардан. Ойбай, ойбай. Достар, достар деп қоямын. Кеттік ал, достар, монтаждың күшімен. Мектептегілердің кегілері келіп жүр қалаға, бойжеткендер мен серілердің күнделіктерінде толған үштіктер мен екіліктер, блогерлер, тиктокерлер, инстамодельдер болғысы келеді қазіргілер, болып үлгергендер актер менен әншілікке құмар. Еске сап жіберші басындағы мидың заңгерлер, программерлер, тілге шешендер, тірлікке кімдер, бірлікке кімдер, телефон сүйрегендер, өф тісе күйрегендер, мамандығын меңгермегендер, еркендер. Суш пицца жегірлер, жеуден тапма грегерлер, абаригендер, секілді алматын алғаш көрген кейбірлер, тигрлер, үй жандерінде бір келеттерін мені сосын келіп жарнама етер ойынхананың интернеттегі. Хамберлер, хайландерлер, қандар мінгендер, мініп жүрмеңдер, одан өзгелерін крузабек, крузербектер, блогер ағалары тепкен, құлшынысын оятады жас жеткіншектің. Артыңда. Өлмелей аламан. Так, енді мына жерге, мына жерге. Оны Эндермен бермеймін. Я бермейді. Достар, мінекей біз почти дегенде біттік. Барлық факеліміз кетірдік. Міне, достар, біздің освещение. Қара, қара, Дидар. Дайын болды. Дидар, А? қара. Сосын. Мынандай блок аламын. Ей, қая? Қарсы. Мал. Е, ойнайтамын, Эндермен түсті. А. Достар, міне болды ау. Өте қызық болды деген ойдамын, достар. Обзорымыз қалай болды, комментарийға жазып кетіңіздер 1-ден 10-ға шейін. Достар, осымен видео аяқталатын сияқты. Сендермен бірге болған мен, Хан, және де Еламан. Сау бол.